Бүгін Өзбекистан Республикасы президентінің тәклифіге бинаан, Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедов расми ташриф білен мамлекетімізге келді. Өзбекистан ва Түркменстан әзелден ян-майон, ахл-инох бір дәриядан су үчкен, ікі халқ, сауда саты қылген бір-бірнің маданиятыны байыкен. Айтшы лазым ки, мұстахем әзелі дуслик рішталарым білен бағыланген ікі томанлама мұнасабатлар бүгін яңгіче мазмун ва қарашлар ілі табара рывожланы бар епті. Ікі дәвләт рахбарларының тәшәббүсләрі өзара манфаатли хамкарлікні кенгейтіріш ва яңгі өсіш нұқталарыны белгілешті мұхым орын тұтепті. Бүгін үртімізді Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мұрзияевнің тәклифіге бинаан, Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовнің расми тәшрифі башланды. Президент Шавкет Мұрзияев Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовны самими күтіп алды. Айтшы лазым ки, юксек дәрежедегі мұлақатлар ікі халқ, ікі мамлекетнің істіқбалыға қызмат қылады ва мұзакаралар шубхасыз хамкорлікні яңгі босқышке көтерішке замин яратады. Түркменстан етекшісі бүгіннің өзіде ізгу ниетлеріміз ва порлоқ істіқбалымыз рамзы болген мұстақлик ва ізгулік монументі пойыға гүлчамбар қойып, чұқыр ехтирам көрсетті. Бөләжек олі дәрежедегі үшірашулар күн тәртіпіге Өзбекстан ва Түркменстан ортасыдегі дуслик, яқшы қошынчілік ва стратегік шеріклік мұнасабатларыны кенгейтіріш, хамда мұстахкемләш масадалары кіртілген. Ташрифнің асоси тәдбірләрі ертеге 5 октябр күні болу өтәді.